Түркістан облысында қысқы спорт түрлерімен кәсіби айналысуға мүмкіндік жасалды. Облыс орталығында заманауи мұз сарайы пайдалануға берілді. Спорт нысанының ашылу салтанатына Дархан Сатыбалды қатысып, спорт жанашыларын құттықтады. Сарайының ашылу салтанатында Астана, Алматы және Шымкент қалаларынан келген мәнерлеп сырғанау спорты шеберлерінің көрсетілімі көпшілік назарына сұнылды. Шайбалы хоккейден Қайса және Тұран жасөспірімдер командаларының арасында жолдастық кездесу өтті. Сондай-ақ шараға Қазақстан Республикасының мәнерлеп сырғанау спорты федерациясының президенті Елена Тен және де Қазақстанның еңбек сіңірген спорт шебері Денис Теннің анасы Оксана Тен қатысып, түркістандықтарға жылы лебізін арнады. Бүгін үлкен мереке, Түркістандағы алғашқы мұз сарайының ашылуы. Түркістан биыл түркі әлемнің рухани астанасы болып ресми түрде танылды. Осы сарайдан тәрбиеленген спортшылар бірнеше жыл ішінде Қазақстанның даңқын асқақтатып, Түркістанды спорт астанасына айналдырса екен деп тілейміз. Айта кетейік, 1200 орындық мұз сарайы 2 гектар аумақта орналасқан заманауи кешенде қысқы спортты дамытуға барлық жағдай жасалған. 2 қабатты спорт нысанында шорт-трек, мәнерлеп сырғанау және хоккей секілді спорт түрлерін дамыту көзделген. Керекті құрал-жабдықтар арнайы Италия, Канада, Финляндия елдерінен тапсырыспен алынған. Лаура Бабас, Александр Крапивкин, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.